Урматту мекендештер, мен кече Америкадан биздин 2013 жылы биринчи жолу өткөргөн Make in Asia'нын башкы байгесин жеңип алган азыркы дүйнөлүк эстрада жылдызы Димаш Кудайберген менен сүйлөштүм. Мен биринчиден Димаш Кудайбергендин сиздерге болгон саламын айтып коюуга уруксат бериңиздер. Ошол эле учурда Димаш Кудайберген сиздерге өзүнүн кайрылуусун жиберди экранга көз салып коюңуздар. Ассалому алейкум, құрметті ағайындар, құрметті бір туған бауырлар. Шын жүректен башаларыңызды Make in Asia байқауының ашылу салтанатымен құттықтағым келеді. Елдеріңіз аман болып, жұрттарыңыз тыныш болып, халықтарыңыздың қаймағы ешқашан да бұзылмай. Бір-екі ауыз сіздерге қырғыз тіліне, қырғыз халқына құрметімді көрсету мақсатында қырғызша амандасуға тырысып көрінген тұр. Урматты бір туғандар. Мен өзімдің сүйікті Make in Asia мелдешіне, жалпы қырғыз еліне чоң салам жолдағаныма қуаныштымын. 10 жыл мұрын бұл сынақта мен чоң тәжірибе алдым. Қырғыз бір туғандарға барлық жақсылықтарды қалаймын. Жүрегімнің түкпірінде. Сүйу менен Димаш Құдайберген. Қазақ қырғыз бір туғандарға. Ғасырларда мәңгі соқсын сенің жүрегің.
Oh.